Құрмет қалайық. Бүгін сіздерге Алматы қаласы апорт сауда орталығынан сөйлеп тұрмыз. Отандық тауар, ұлттық өнім, дәл осы апорттың ортаңғы бөлігі біздікі деген маркамен арнайы тауарлар сатылып жатыр. Көріп, көзің тояды. Осындай тауарлар көбірек болса, 90% тауардың арасынан өзіміздің 1% отандық өнім көрсек, көзге ыстық басылады. Бұл да өте сұраныстың, қажеттіліктің нышаны. Негізі 90% тауар өзімізден болып, 10% тауар шетелден болса, біздің Қазақстанның жалпы жағдайы бұдан да керемет болар еді. Сол күнге жетейік. Отандық кәсіп, отандық өнімге. Қазақтың байпақшылықтары мінекей. Басқа жақтан несі кем? Таза. Міне. Және қойдың жүнінен жасалған төсеніштер, көрпе жастықтар. Әйел кісілерге орамалдар. Бас киімдер. Өзімізді қолдау осыдан басталады. Біздікі деген марка. İşten kiyетін майкелер, uzun şuluktar. Mine alarmanlar kelip жатыр. Осы маркаға бір ай болды дедіңіз ғой, Ал саудаларың жүрсін онда. Ұзағынан болсын. Ендеше ел аман, жұрт тыныш, әр қазақ бай намысты болуға қақылы. Құрметпен, керек дерек арнасы.